О, мен қайда? Құрсын, тұрайықшы. Мен қайдам десе? Мынау не жақ? Неше что-то таңда жарқанат. Соткам бар ма? Қайда менің соткам? А, міне қалтамнан таптым. Сағат 1 болып кетті ғой. Мынау не дейді? Ержан өлді? Ё-моё. Ойбай, призрак. Мынау не? Анау хат сияқты ғой деп. Жоқ, біттім ғой. Бірақ, что-то мынандай жақ жоқ сияқты ғой. Ну, фабрики. Картаны көрейік. Картаны. Мә. Ойбай, менің аяғым ауырып қалған ба, не пәле? Бір нәрсе қылып бұл жақтан шығайықшы, құрсын. Ойбай. Бір нәрсе қылып дейді. Өлген адам билей ма, не? Шығып кетейік бұл жақтан тез-тез, құрсын, ұрма ешкімді. Мені қуалап келе жатыр ма? Аа! Тезірек сағатты қарап жіберейік. И о, суретке түсіп алайық. Ойбай, менің шашым нормально. Күшті болып кетті ғой шашым. Құм кіріпті бірақ. Иә. Так. Не знаю, екі аяқты жүрген мен сағат 2 болып кеткен бе? Ей, тоқташы, тоқташы. Әлгі призрак уже қуалап жатыр. А, мотель бар екен ғой, сол жаққа демалып алайық. Сол мотельде болайықшы. Вообще біз қайдамыз? Мотель аяққа жүре берсем болады дей ма? Не, қайдағы мотель? Мотель. Братан, мотель мынау ма? Мен Ей, кетші бар! Братан. Я ана бірінші этажға ұйықтай сал. Ей, кетші бар, ұрмаш. Кіші болып кеткен жоқпыз ба, че-то? Ойбай, біз кіші болып кетіппіз ғой. Ержан, сен не семіріп алғансың ба? Маяқтан да Ержан сүйе береді. Прикинь! Так, мынау үйден шығып көрейік. Ей, кетші бар. Есіктен де кішкентай ғой Ержан. Сағат 3. Так, қай үйге тұрсам болады? Мынау үйде адам бар екен. Бірінші қызметінен сұрап алайық. Қызметшілерінен. Вообще бізде кілт жоқ пока что. Так. Мына байкерда, а, қайсы вообще? Бүкіл адамдар сұрап, иман, үшеу кетіп бара жатыр. А, олар ендеше емес. Так. Камера. Мынау бір орында тұрған адам сияқты. Кетші бар. О, о, кілт беріп жатыр. Мә, ана екі алдына жүре берші. Сонда кілт кездеседі, кілтші. Кілтті берді. Өзі ақ бере салды. Прикинь? Ана банкерлар, байкерлардың бұл кілті, кетші бар. Так, байкер есік бар ма? Байкерлардың кілті жоқ, байкер ше ана камаздардікі. Камазға отырып алайық. Сол маған қызықтап тұр. Камаз ба бұл, не пәле? Білмеймін. Лестницасына Ема мінейік. отырып алады. Ойбай, қазір лестницасына мінейік. О, камерасынан вообще қайдан тұр? Ема адында. Құрсын, құрсын, құрсын. Мен астын көріп тұрған жоқпын. Ема. Мынау ма? Ержан аяқтан секіріп өтті ма? Ойбай, анау жүре жатыр. Кет! Түн болып барады. Қатты қараңыздар. Тез бір үйге кіріп кетейікші, құрсын. Ойбай, ойбай, қай үйге кіреміз вообще? Маяқтағылар вообще үй жай ғана. А, жарайды. Осы жақта Енді отырайық. осы жақта жата тұрайық, болма сияқты. Ой, ой.